Адамдар айтады, сен өзіңнің істеп жатқан ісіне қатты құмарлығың болу керек дейді. Және дұрыс айтады, себебі бұл өте ауыр. Егер адамда құмарлық болмаса, кез келген адам беріле салар. Бұл өте ауыр және сен оны ұзақ уақытқа қайта жасауың керек. Егер ісіңді жақсы көрмесең, егер жасаған ісіңде рахат таппасаң, онда сен ертелі-кеш бұл ісіңді тастап кетесің. Және бұл нәрсе көп адамдарда болатын жағдай. Егер сен жетістікке жеткендер мен жетпегендерге қарайтын болсаң, жетістікке жеткендері өз ішін жақсы көрген адамдар. Бұл олардың қиын уақыт келгенде берілмеулеріне себеп болды. Және өз істерін жақсы көрмегендері тастап кетті. Себебі олар айтады, шынайы құмарлығы болмаған нәрсеге кім шыдамдылық танытқысы келеді. Бұл өте ауыр жұмыс, және бұл істе үнемі уайымдаушылық болады. Егер өз ісіңді сүймесең, сәтсіздікке ұшырайсың. Сондықтан өз ісіңді сүюің керек, құмарлығың болу керек.